Көше гимнастика Сахара Пайнтельмен айтқанда еркін спорт түрі. Алғашында 2000-ші жылдары дәл осындай көшедегі еркін спортпен айналысатын жастар өздерінің видеоларын, бейнетаспаларын әртүрлі желде жариялады. Кейін бұл кәдімгі ресми дәстүрлі спорт түрлері сияқты қазір жастардың арасында танымал болып келе жатыр. Шымкентте де бұл фестиваль қала күніне орай ұйымдастырылған, олай болса спортшылармен тілдесейік. Аптың құлағында ойнағанда өлетін балдарға енді осы бұл да бір спорттың түрі болып қазір дамып келе жатыр. Сондықтан барлықтарыңызды осы стрит воркаутты тамашалауға шақырамын. Бұл жерде өзінің жүрегі бар. Бес адамнан тұратын жүрегі, дей ме? Бес адамнан тұратын өзінің жүрегі бар, өздерінің марапаттары бар. Сондықтан барлықтарыңызды қала күнімен тағы да құттықтаймын. Құрметті көрермен, стрит воркаут сайысы жарысы басталып жатыр. Қазір белгілі болғандай 30-ға жуық ерікті азамат, жастар, мектеп оқушылары, жасөспірімдер тіркеліп үлгерген. Негізі жарыс үш кезеңнен тұрады. Ол турнир, денені жерден көтеру және брусья. Өзіңіз көріп отырғаныңыздай қала күніне орай стрит воркауттан, яғни көше спортынан жарыстар ұйымдастырылуда. Бұндағы жастардың қатысуға деген ниеті өте жоғары. Команда ретінде қатысуда, яғни жеке де жаңағы турникке тарту сайысы болады. Бұл жеңімпаздарға арнайы жаңағы алғыс хаттар, медальдар, кубоктар қарастырылған. Өздеріңізге белгілі, дәл осындай спорт алаңшалары қаламызда 5 жерінде орналасқан, 5 саябақтарда. Алдағы уақытта бұның жастардың сұранысымен көбейтуді жоспарымызда бар. Тек қана қала күні емес, бұл стрит воркаут, яғни көше спорт түрін басқа күндерде, демалыс күндерде көбірек ұйымдастыру жоспарлануда. Себебі жастардың бұған сұранысы жоғары. Басты мақсат жастардың бос уақытын тиімді пайдалану, олардың құқық бұзушылығын алдын алу, нашақорлықтың алдын алу мақсатында ұйымдастырылды. Бұқаралық спортта дәл осылай бұқаралық спортты тағы да дамытамыз деген ниеттеміз. Өте қатал, аяқты қозғалтуға, немесе қолды жартылай бүгуге болмайды, толығымен тартылу керек. Талаптар өте қатал, қазір сол қатал талаптардан өтіп, спортшыларымызда шықты. Сәлем, қалғалай. Сағыңызда өте керемет бүгін. Жақсы, шаршамадыңыз ба, талаптар қиын емес пе екен? Жоқ, ешқандай қиын емес, кәдімгі әдеттегідей. Барлығы. Жалпы өзіңіз туралы айтып берсеңіз, одан кейін көше спортмен айналысып жүргеніңізге қанша болды? Жалпы спортпен айналысасыз ба? Менің есімім Елубай Бағдәулет. 16 мектептен осы жылы түлеп ұштым. Жалпы өзім бұрын футболмен айналысқанмын. Қазір бұл спорт жайында осы жерде болады деген өзімнің тренерімнен естіп келіп отырмын. Дәл қазір. Мынау демалыс аймағына жиі келесіз ба демалуға? Демалыс аймағына негізі жиі келмейді екен. Бізде көбінесе тренировка сондай.
Енді Бағдаулет, мынау көше спорты, жалпы стрит воркаут, қазір енді жастардың арасында үлкен мәдениет қой қалыптасып жатқан. Не береді деп ойлайсыз жастарға? Жастарды бір жағынан спортқа баулайды, бір жағынан зиянды заттарға көп жоламайды деп ойлаймын. Жаңағы темекі, тағы деген көп қой, жаман заттар. Сондайға жоламайды, және спортқа баулайды деп ойлаймын. Қанша рет тартылдыңыз? Қазір әлі алды екі сайыс бар, соған күшімізді сақтап қойдық, пока что турникке 10 тартылды. Қарсыластарыңыз мықты ма екен? Қарсыластар енді барлығы өзіміз сияқты адамдар ғой. Қарсыласын ешқандай есім болмайды. Кедерге емес дейсіз ғой, бәсекеден тыспын дейсіз. Қарсылас қатты кедерге емес, бәрі өзіміз сияқты адамдар ғой. Жақсы олай болса сәттілік, жеңіс тілеймін. Жақсы болыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар, жалпы стрит воркаут сайысын толығырақ баяндайтын боламыз. Воркаут жалғасып жатыр. Қазір темірге тартылу аяқталды. Өте қатал өтті деп осы уақытқа дейін айтып өткен болатынмын. Ең үздік 10 спортшы, 10 жас өспірім, яғни жас, келесі кезеңге өтті. Келесі кезең Брусья. Қызық болады. Арнадан алыспаңыздар.